Қайырлы кеш, қыздар! Бүгін сіздермен Пиндуодуо сайтында избранныйдан товарды қалай таңдаймыз, иә? Сіздер білесіздер, чтоб товарға, товар ұнаған кезде сіздер лайк басасыздар, иә? Ну как, жүрекшені бастыңыздар, ол сақталған товар қайда тұрады, иә? Манағы жүрекше басылған товарлар, міне, личный кабинет. Осыны бассаңыздар, жүрекшенің үстін бассаңыздар, сіздерде осы избранный товарлар шығады, иә? Енді қараңыздар, мысалға, мен мына кроссовкиді алғым келіп тұр. Бұл Луи Виттонның кроссовкиі да. Енді қараңыздар, осының мен әртүрлі түсінен қалай таңдаймын? Мысалға, сіз бір түсті таңдап, жаңағыдай лайк басып қойдыңыз. Енді ол избранный сақталып тұр, бірақ маған мына кроссовкидің басқа түсі керек, иә? Ол кезде мен не істеймін? Ол үшін мына иероглифті басасыздар. Мына товардың астында осындай иероглиф болады. Осы стрелканы бассаңыздар, сіздерде мына бет ашылады, яғни түр түрімен, размер размерімен шығады сразу. Қараңыздар, мінекей, осы жерден мен не істеймін? Размер таңдаймын және түсін таңдаймын. Мысалға, мен ақ түсін таңдадым және плюс 38 размер киемін, иә? Сразу мен количествосын таңдаймын. Маған пока бір штук керек, сондықтан бір деп тұр. Егер сізге екі штук керек болатын болса, өзгертесіздер. Сосын астындағы қызыл иероглифті басасыздар. Сол кезде, қараңыздар, өзгерді. Енді мен не істеймін? Маған тағы да басқа түсі керек. Ол үшін астында мынау плюсик тұр, иә? Осы плюсикті бассаңыздар, сіздерге басқа түсін шығарып береді, яғни қалаған түсіңізде тағы да таңдай аласыз. Бағасын байқасаңыздар, 44 те 9 юань бір кроссовкидің бағасы. Енді қараңыздар, екі кроссовки таңдадым, бағасы өзгерді. Қараңызшы, астында тұрған бағасын қараңыз, 87 де 21 юань деп тұр. Көрдіңіз ғой, иә? Енді қараңыздар, астыңғы жағында мына жерде сумкалар тұр, иә? Бұл сумкаларды да қараңыздар. Например, мен, мысалға, әртүрлі түсінен таңдағым келеді, иә, там коричневый немесе черный деген секілді. Сол секілді дәл манағыдай таңдап, қыздар, өздеріңізге қалаған түстеріңізде таңдайсыздар. Яғни избранный товарды таңдап, оплата жасау деген, қыздар, осы. Сіздерге бәрі түсінікті болды деп ойлаймын. Количествосын өзгертіп, өздеріңіз үшін қалағандарыңызша өзгерте аласыздар. Дәл солай басқа товарларды да осылай таңдай аласыздар.